Сәлем, сәлем достар, сіздермен мен Джокерс каналы. Қазір біз жүгіру ойын ойнамақшымыз. Смело аяқтарыңыз баса беріңіздер. Ал біз кеттік. Кейін барып бода біз рекордтар жасаймыз көптеген. Лайктарыңыз басып, каналымызға жазылып, каналымызды көтере беріңіздер. Комментарий қалдырыңыздар. Т, Т, Т. Екі әріп қалды. Осы нәрсе. Бук. Мынау қуады екен ғой. Осы да бір зор нәрсе бар. Көрсетейін ба соны? Қазір зор нәрсе, ең зор нәрсе. Шығып кетпеңіздер, қараңыздар. Бір құпия нәрсе бар, оны ешкім көрмейді. А табылды. Ой, бас жерді ма? Күлді. Каналымызға жазылайық, достар. Ту-ту-ту-тудың, тудың. Ту-ту-ту-тудың, тудың, тудың, тудың. Рекордтар жасамақшымыз, рекордтар жасамақшымыздар деген сөз шықты. О, достар, маған 1500 теңге берді. Мен осындай кезде не болса ғой. Магнит болғанда бәрін әкетіп қалатын едім. О, құпия жәшік. 1065 теңге жасадық, достар. Мынау қуады екен ғой. Не шықты? Скейтборд шықты. Қазір бір осымен ойнамаймыз. Достар, маған скейтборд түсті. Ал кеттік ендеше. Хопа, хопа, опасым. Скейтбордпен жүрейік одан қайта. Ұшатын скейтборд дейді бұндайдың атын. Міне, достар, магнит шықты. Міне қараңыздар, осы мынандай нәрсе бар. Магнитті аласыңдар. Кейін барып бүйтіп жүрген кезде жабысып қаласыңдар. Көрсетер ма? Магнитті одан қайта алмай қойыңыздар. Осылай жабысып қалуларыңыз мүмкін. О, теңгелер көп түсіп жатыр. Теңгелер, теңгелер, теңгелер. Неше түрлі теңгелер. Достар, ұтып жатырық, достар. Мен өзім рекордымнан да асып кеттім даже. О, магнит. 300 теңге жинадым. О, осындайды жақсы көрем, ұшып жүретін. Жаман тез жүріп отыр оны. Ай! Не, ұтылдым. 500 теңге жасадым ба? Достар, себебі мен не үшін құртып жатырмын десе ойласаңыздар, сіздер үшін құртып жатырмын кілттерімді. Кілттерімді, достар, сіздер үшін ғана құртып жатырмын мен. О, кілт шықты. Достар, слишком тез айдап кетті. Менің братаным анау ретте осыдан 10 мыңға шейін жеткізген теңгені. Достар, осы ойынды тартып алуларыңызды ұсыныс берем. Өте зор ойын екен. Сіздер де тартып алыңыз. Достар, бізде 3 030 850 жиналып қалды. Достар, біздің жүгіргеніміз. Біз мынандай ашып көрейік. О, гитара. Осындай рекламаны да шығып кетті. Тағы да қандай зат шығады екен? Колонка. Достар, тағы да ашып көрейік. О, тағы да. Скейтбордта сатып алайық. О, достар, мынау зор екен. Достар, тағы да шықты. Кім осыда ең көп рекорд жасаған, комментарийға жазып кетіңіздер. Лайктарыңызды басыңыздар. Қазақ ютубына дамуына көмектесіңіздер. Достар, өте қызықты болуда. Хай. Тағы да бізде ұшатын нәрсе шыға беретін болды. Ең ақырына кетті. О, достар, бізде тағы да теңгелер зауыты. Ой, мынау. Достар, қазір осыны бітірейін. Достар, қазір осыны бітірейін, сіздермен қош айтуымызға тура келеді. Сіздермен болған мен, Джокерс KZ каналы. Каналға жазылып кетіңіздер. Сау саламатта болыңыздар.